Бүгінде елдегі мектептерде кәсіптік бағдар беру жұмыстары жүргізіледі. Ондағы мақсат жоғары сынып оқушыларының қабілетін бағамдап, болашақ кәсібін таңдауға жәрдемдесу. Тиімділігі ғылыми тұрғыда дәлелденген түрлі тестілеу, диагностикалау құралдары қолданылады. Бұл бағыттарда жетісайлық ұстаздарда аянбай еңбек етіп келеді. Кәсіби бағдарлаудың мақсаты жоғары сыныптан бастап оқушының келешек мамандыққа деген ынтасын ояту. Түрлі сала мамандарымен кездесулер ұйымдастырылады. Дәл осы тәжірибелерді қолданған Жетісай аудандық Шоқан Уәлиханов атындағы жалпы орта мектебінде мектеп бітіруші түлектері ұлы даланың ұлылары атты іс-шараға қатыстырылды. Біздің мақсатымыз жалпы кәсіби бағдар бойынша осы мектебімізден шыққан тұлғаларды, ауданымыздан шыққан тұлғаларды дәріптеу арқылы сол кісілердің еңбек жолын, сол кісілердің кәсібін таныстыра отырып, оқушылардың өмірге деген ертең бұлар сәл күнде мектеп бітіреді, балаларымыз осында алған білімін сол мамандыққа таңдау кезінде, мамандықта анықтау кезінде өздеріне жол көрсетеді деп ұйымдастырып жатқан жайымыз бар аудан көлемінде. Айта өтейік, аталған іс-шара аясында ардагер ұстаздар да қатыстырылды. Онда оқушылар өздерін толғандырған сауалдарын қойып, ұстаз кеңесін тыңдады. Ең негізгі мәселе мамандықтар жаңылыспай, өз мамандығын, сүйікті мамандығын ойлап жүрген түсетін болса, онда сенің келешегің әр уақытта мейірімді болады, қызықты болады, және соған өзің талаптанып, ілгері жылжуыңа, өміріңе ол жол ашатын жағдай. Өзіңе өзің сенімді болуың керек. Вот мен осы мамандыққа түстім, келешегімде мен осымен жұмыс істеймін, еңбек етемін, өмірімді жақсы жағдайда өткізуге өзімнің мен бар, талабым бар деген сияқты ойлану керек. Шоқан Уәлиханов атындағы мектебінде кәсіптік бағдар беру педагогы Фариза Хушкелдиеваның айтуынша, бұл бағыттардағы жұмыс ең әуелі оқушылардың жеке қасиеттеріне диагностика жүргізіледі. Алынған нәтижелер кәсіби бағытта талданады. Осы мәліметтер негізінде бітіруші түлектерге арналған кәсіптік бағдар беру жұмыстары бойынша іс-шаралар әзірленеді. Мен осы штат ашылғалы бері нәтижесі біздің шәкірттер жоғары оқу орындарына грант санын көп ұтып алды. Сол оқушыларымыз шетелдерге жолдама алып жатыр. Болашақ бағдарламасы бойынша балалардың болашақ мамандығын таңдауда мектебімізде осындай кездесу кештері көп ұйымдастырылып тұрады айына жоспар бойынша. Және де бізде осы Ғани Мұратбаев атындағы колледж, одан кейін біздің мектебімізден түлеп ұшқан кәсіпкерлер бар. Сол кісілердің ашқан ғимараттарына, жұмыстарына апарып көрсетеміз. Және де медициналық колледж бар. Сол жақтарды апарып көрсетіп, таныстырамыз. Іс-шара қонақтары болашақ жастардың қолында екендігін айтып, қандай да бір салада жетістікке жету үшін оған қызығушылықтың болуы заңдылық. Ал талапкердің болашақ бейіні жоғары оқу орнына түсер алдында анықталатыны белгілі. Көптеген мамандық арасынан таңдау жасап, бағыт бағдар алу дұрыс мамандық таңдауға ықпал етеді деп қорытындылады. Аллаберген Құлша, Жеңіс Сыдықов, ақпарат Жетісай ауданынан.